Құрметті Қасым Жомарт Кемелұлы, менің есімім Қанат Ислам, кәсіпқой боксшымын. Біз, Қазақ Промоушн компаниясы, 2016 жылдардан бері елімізде бокс кештерін ұйымдастырып жүрміз. Сол кештен тұңғыш жекпе жегін өткізген Жәнібек Әлімханұлы, Әли Ахметов, Айдос Ерболсынұлы сынды қазақтың мықты жігіттері шығып жүр. 2019-20 жылдардан кейін елімізде кәсіпқой бокс кешін өткізе алмай жүрміз түрлі себептермен. Өзіңізге 3-4 ай бұрын кәсіпқой бокс кештерін өткізуге көмектесуге өзіңізге өтініш айтып, хат жаздық. Хатымыздың жауабын ала алмай отырмыз. Алла бұйырса, желтоқсан айының 16-сында Астанада өзім бастаған қазақтың тағы 10 жігіті кәсіпқой бокс кешіне дайындалып отырмыз. Ол бокс кештерінің үзіліс таппай, әр 3 ай сайын, 2 ай сайын елімізде өтуіне өзіңіздің тікелей қолдау көрсетіп, тікелей